Жақсы, мен түсіндіріп көрейін. Менде олай тоқтамай қышу деген симптомдар жоқ, кровотечение жоқ, тек түйін бар. Мен жазда көбірек естің алдындағы немене деуші еді машина тұратын жерлердің алдыңғы жағында шыршалар бар. Үйге қарама қарсы жақта бір-екі тал бар. Сол жерлерден мен қашап, өзім топырақтап, көңдеп, өзім гүлегем, көп отырам. Сол кездерде түйін шығып кетеді. Сонда мен ойладым, маған үйтіп көп отыруға болмайды екен. Жүрелеп отыру дейді ғой, қазақша айтқанда. Жүрелеп отырып, сол гүлдерді егем, одан кейін арасында ол шыққаннан кейін егер көбірек төгіліп кеткен тұқым болса, оны мен қайтадан отырып, қазып, оны басқа жерге отырғызам. Ол кезде енді отырып істейтін жұмыс болғандықтан менде отыру көп болды былтыр жазда. Содан бастап мен білдім, маған көп отыруға болмайды екен. Бір рет Алматыға бардым, анау биік жолға қарай мен сумкамды нетіп шығарғанға, ол тік жол болды да, мен оған күшім келмейтін болды да, мен лестницадан көтеріп шығардым. Содан кейін тағы менде сол түйін шығып кетеді сыртқа қарай. Сол кезде ауырсыну болады. Енді шығып тұрғаннан кейін ол басқа неге тиеді, киген киімге тиеді, колготки, іш киімдерге тиеді. Содан менде болды бұрын алған кавказская мазь, геморройға арналған, базарда сатқан. Мен сол кезде оны бұрын қолданғанда, ол сондай жақсы әсер беріп, одан мен жазылып кеткенмін. Одан кейін мен ондай бақшамен айналыспадым. Енді қазір сол жиі айналысып жүрмін, жылда. Маған сол әсер етіп тұр бір жағынан. Және ауыр көтеріп қойдым. Содан да ол режим ұстамағандықтан да сол әсер беріп тұр. Оған қандай лечение керек? Аптекадан сұрадым, аптекар маған бір мазь берді. Гепариновая мазь. Осы елдің көп осыны қолданады деп берді. Мен оны бір жол жүргенде алғам, жол жөнекей аптекадан. Ол үйге келген соң мен оны қолданбадым, сол кавказская мазьды қолдандым. Ал енді қарап жатсам, осындай нелерді көріп, мүмкін алатын ыңғайлы баға болса алып қолданып көрсем деп ем, бірақ енді 66 мың деген өте не екен, қымбаттау екен. Бұның Германиядағы бағасы қанша екенін айта аласыз ба?